Биылдан бастап бір мезгіл ыстық тамақпен қамтылған аймақтардың санатында Ордабасы ауданының бастауыш сынып оқушылары да бар. Ел үкіметі жүзеге асырған бұл бастамаға халық дән риза. Салауатты өмір салтын қалыптастыру болашақтың бүгінімен байланысты. Бұл тірлік киелі мекен Ордабасы ауданында да жүйелі жүзеге асқан. Тәуелсіз елдің негізгі тірегі – білімді ұрпақ. Қазіргі таңда білімдінің алға түсіп, бәйгеден озып келетін заманы туды. Сондықтан мемлекет болашағының кепілі жастарға білім мен тәрбие беру мәселесінен өткір мәселе жоқ екендігі белгілі болды. Қазақтың кемел талантты ұлыстазы Ахмет Байтұрсынұлының елді түзетуді бала оқыту ісін түзетуден бастау керек дегені бүгінде барлық ұстаздың жадында сақталып, ұранына айналып кеткен. Міне, мемлекеттік саясат әлі күнге күн тәртібінен түспей, білім мен ғылымды жан-жақты дамытып, бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеудің ерекше үлгісін қарастырып, осы сала төңірегінде түрлі реформалар жасалып келеді. Ордабасы ауданындағы жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтарда Ордабасы ауданы білім бөлімінің басшысы Нұрабаева шұға айтып берді. Мектебімізге, ауданымызға, яғни жаңадан екі мектеп қосылды, мемлекеттік мектеп. Сонымен қатар екі жекеменшік мектеп қосылды. Барлығы бүгінгі таңда 72 мектеппен, яғни 37549 баламен мектеп бастадық. Енді біздегі ауданымыздағы бір үлкен жаңдай өзекті мәселеміз мына үш ауысымдықтығы мәселе тұғын. Енді қазіргі таңда сонымен қатар бізде жаңағыдай ескі мектепте балаларымыз оқитын бізде аумақтарымыз бар тұғын, ауылдарымыз. Енді бұл мәселе бойынша мына Бадам өңірінде, яғни Бадам аумағында биылғы жылы жаңағындай 69-шы салынған мектебіміз жаңартылды. Жаңадан мектеп ашылып, балдарымыз сол мектепке ауыстырылды. Одан бөлек мына біздегі Қараспан ауылындағы, яғни Исабек Мақташ мектебіміз бар тұғын. Міне ол мектебімізде де біздегі ескі саман мектеп тұғын, ол мектебімізде жаңартылып, жаңа мектепке ауыстырылды. Одан бөлек мынау Шұбардағы жаңағыдай Сартоғай деген бастауыш мектебіміз бар тұғын. Ол мектебімізде 4 жылдық тұғын. Ол ауылдың балдары жаңағыдай 4 шақырым жерге тасымалданып оқытылатын. 5-тен 11-ші сыныпқа шейін оқушыларымыз. Бүгінгі таңда бұл мектебімізде мына күні кеше мектебіміздің құрылысы бітіп, балалардың пайдалануына беріліп отыр. Яғни ол мектепте үлкен шешімін таппаған мектеп болатын. Бүгінгі таңда ол мектебімізде 100 орындық мектеп салынып, Шұбар ауылында, Шұбар әкімшілігінің Аққойыл жаңа ауылында міне бүгінгі таңда ол мектепте пайдалануға берілген жағдайымыз бар. Одан бөлек біздегі ең үлкен мәселе жаңада айттым, мына балалардың мектептердің үш ауысымдағы. Бізде бұл үш ауысымдыққа өтетін, яғни үш ауысымдықта оқитын Шұбар су аумағында бізде өте осы мәселе жаңағыдай шешімін таппай келе жатқан. Дәл бүгінгі күні қазір сол бір мектебіміз ғана үш ауысымда оқып жатыр, ол Исламқұлов мектебіміз. Одан бөлек мектептеріміздегі балдарымыз Исламқұлов мектебіміздің өзінен кешегі мына ашылған жекеменшік мектептерге 520 оқушыдай оқушымыз кетіпті мына кешегі соңғы есебіміз бойынша. Енді оның жанындағы тағы да бізде мына достық мектебіміз бар тұғын, Нұрлыбеков мектебіміз бар тұғын, үш ауысымға өтпелі болып тұрған міне осы мектептіндегі оқушылары жаңағы жекеменшік мектептерімізге ауысып, бүгінгі таңда сыйымдылығымыз яғни дұрыс жақсы деңгейге жетіп отыр. Енді биылғы жылы мынау біздегі мына қасымыздағы Шымкент қаласының өзінде Алматы, Астана қалаларында балаларға, яғни бастауыш сыныптардың балаларына ыстық тамақпен қамтылып, яғни ыстық тамақ беріліп жатқан жай бар. Ол мынау президентіміздің Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасы, бастауыш сыныптың балдарының барлығы жаңағыдай ыстық тамақпен, бір мезгіл ыстық тамақпен тамақ берілсін деген. Міне биылғы жылғы өте бір қуанышты жағдайымыз осы Түркістан облысының барлық, яғни мектептері, бастауыш мектептері осы тамаққа өттік. Енді біздің өзіміздің осы ауданымызда қазір таңда 13100 оқушымыз бізге ыстық тамақтармен қамтылды, яғни тамақтанатын болып шешілді. Алайда
Алайда бізде осы жағы 72 мектебіміз деп жатырмыз. Сол мектептеріміздің ішінде, яғни оның ішінде 66 мемлекеттік мектеп, осы мемлекет мектептерінің ішінде бізде 17 мектепте асхана жоқ. Енді бұл жағы да қиындық тудырады бізге. Алайда ол жерде де біздің балдарымыз оқиды. 17 мектебіміздің ішінде 13 мектеп бізде бастауыш мектептер. Мені бастауыш мектептер болғаннан кейін, бастауыш мектептерде тек қана балалардың оқитын ғана бөлмелері бар. Өйерде асхана қарастырылмаған. Енді бұл балдарды бізде ыстық тамақ қамтылу керек. Оны ол бойынша біз осы 13 мектептің 12-сін, яғни буфеттік асханаға көшірдік. Буфеттік асханаға көшірілді. Ол енді жанында қасындағы үлкен мектептің кәсіпкерлері сол мектептерге, жаңа асханасы жоқ мектептің балдарына буфеттік тағамдарды күнде тасымалдап жеткізіп отырады. Міне осылай балдардың қазіргі жағдайын шешіп отырмыз. Ал енді жаңа 17 мектептен соның енді 12-сін осылай асханамен шешіп отырмыз. Енді одан қалған бір екі мектебіміз бар. Ол екі мектебімізде қастарында мектептеріміз өте жақын болғаннан кейін, үлкен мектептеріміз бар асханасы, олар жақын болғаннан кейін сол жерде тамақты пісіріп, жаңағыдай балаларға тасымалдайтын контейнер бар, бал тамақты құятын, тамақты құйып контейнермен сол мектептің ішінде бір бөлмені балалар ас ішетін бөлмені дайындап, сол жерге балаларға тасымалданып тамақ беріліп жатқан жағдайы бар. Енді бұл асханасы жоқ мектептерде қазір модульный асханаға жаңағы құруға мүмкіндік бар деп облыстық білім басқармасына біз сұраныс бердік. Біздегі осы жаңағыдай екі мектебімізге осындай модульдік асхананы құрып беруіне. Енді биылғы жылы осы асханасы жоқ жаңа айттым, осы екі мектебіміздің де осы 17 мектептің ішінде екі мектебіміздің мәселесі шешіледі. Өйткені ол жерге жаңа мектеп салынады деп жоспарланып отырмыз. Барлық реформалардың міндеті білім берудің стратегиялық мақсатын өз жауапкершілігін сезіне алатын, өздігінен әрекет етуге және әрекетінің шешімін таба білуге қабілетті, барлық істе сауатты тұлғаны оқыту мен тәрбиелеуді қамтамасыз ету болып табылады. Отандық және әлемдік тәжірибелерді қалыптасып, өзінің оң нәтижесін көрсетіп келе жатқан білім мазмұнының негізгі құрылымын, жобасын жүзеге асыруда қолданылатын жаңа педагогикалық технология арқылы жету көзделеді. Білім беру саласындағы бүгінгі басты міндеттерінің бірі болып саналатын жастарға терең білім беру жолында жаңа технологиялардың пайдасы өте көп. Әуелі оқу тәрбие үрдісіне жаңа инновациялық әдіс-тәсілдерді енгізу оқушылардың білімге деген қызығушылығын талпынысын арттырып, өз бетімен ізденуге, шығармашылықпен еңбек етуге жол салады. Ал талап пен талпыныс бар жерде қашанда жетістіктің ауылы алыс болмайды. Ал мектеп қабырғасынан ақ жетістікке жетудің жолын біліп өскен оқушы болашақта да биікті бағындырып, ел дамуына өзіндік үлесін қосатыны даусыз. 15-сінің енді екеуіне модуль асханаға беріп қойдық. Облыстық білім басқармасына ол да шешімін табады деп күтілеміз. Егер де ол екі модуль асхана шешетін болса, бізде жаңағыдай 12 мектебіміз қалады. Алайда бұл 12 мектебіміздің ішінде, жаңағыдай айттым ғой, бұл бастауыш мектептер, бұның ішінде 2015 жылы салынған мектептер бар. Бастауыш мектеп болып. Бұл жердегі бізге бір қиындық тудырып тұрғаны, мына біздің ата-аналарымыздың да мындай үлкен жандағы жақын маңдағы, мысалы 3 километр жердегі мектептерге балдарын жаңа жібергісі келмейді тасымалмен. Ол өзіміздің жаңағыдай ауылдың ішінде болу керек. Егер де бұл мектеп ауыл ішінде жабылатын болса, ауылда жаңағыдай өсім болмайды. Барлық жаңағы ауылдағы жастарымыз қалаға кетіп қалады деген жаңағыдай нелерін айтады, өздерінің уәждері айтады. Мен сол себепті ол бастауыш мектептерге, мен ойлаймын, енді асхана салудың ешқандай нәтижесі жоқ. Бірақ осы жаңағы 12 мектебіміз, бастауыш 12 мектеп деп жатырмыз ғой, міне осы 12 мектептің бір шешілу жолы бар. Ол мұны бізде құда қаласа қазіргі күні мына ұлттық жаңағы бағдарлама бойынша жайлы мектеп түсіп жатыр. Қазір бізде бір ауылымызға міне жайлы мектебіміз биыл басталды. Ол ертең мына 24-ші жылы берілетін болады деп жоспарланып отыр. 24-ші жылы берілетін болса екі мектебіміз міне осымен шешіледі.
өйткені екі мектептің оқушысы сол жайлы мектепке барады, міне сонда біздің екі мектебіміз шешілді деп жоспарлап отырмыз. Қажымұқан жалпы орта мектебінің бастауыш сынып оқушылары екі ауысымда оқу арқылы тегін тамақпен қамтылып отыр. Санитарлық эпидемиологиялық талаптарды негізге ала отырып, асхана жұмысы ұйымдастырылған. Қажымұқан жалпы орта мектебінде қазір осы ыстық тамақ жөнінде тамақтанатын оқушылар саны 170. Оның 23-і отбасы төмен, әл-ауқаты төмен балдары ішеді. Оның екісімен де тамақ беріп жатырмыз. Азан уақытта 1-ші класс пен 4-ші класстың оқушылары тамақтанады. Түстен кейін 3-ші, 4-ші класстың оқушылары тамақтанады. Бұл тамақтардың күнделікті менюін жасап отырамыз. Астың мәзірі дайындалуы, оның дәмділігі, сондай-ақ мектептің буфетінің асханасының күнделікті тазалығын бәрін біз өзіміздің қадағалауда кезекшіліктер қойылған. Ешқандай ата-аналардан әзірге бізге жалобы жоқ. Асханалар конкурспен беріледі. Егер де бұл мәселе өте қадағалауда, бізде мына 15 жылдан бері істеп жатқан кәсіпкерлеріміз бар. Осы мектептерді алып. Міне сол кәсіпкерлеріміз өзінің алға жұмыстарын жалғастырып келе жатыр. Енді бұл жердегі ас мәзірі берілген облыстық білім басқармасы мен облыстық жаңағы санитарлық эпидемиология бақылау мен бізге жаңа ас мәзірі берілген. Осы ас мәзірін жаңа біз мектептерге таратып берілді. Бұл жерде өте мұқият қарап отырған жағдайымыз бар. Әрбір балаға берілген тамақтарға бүгінгі таңда бұл біздің ең бірінші қадағалауымызда қазіргі таңда сол ас мәзірі бойынша балаларға тамақ жақсы деңгейде беріліп жатыр деп айта аламын. Күнделікті балалардың берілген тамағын да мына әлеуметтік желілерге қазір салдырып отырған жағдайымыз бар. Ата-аналар да бұны біз балаларға не беріп жатқанымызды көріп отырсын деп. Бірінші баланың қауіпсіздігі, баланың амандығы өзімізге керек болғаннан кейін ол мектептердің мектеп басшыларына да, мектептердің әлеуметтік педагогқа да, сонымен бірге барлық мектептерде бракеражный комиссия құрылған, оның ішіне ата-аналар қойылған, медсестралар қойылған. Бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер, мына мейірбикелердің біздің мектептерге қарамайды, яғни бізге қарамайды. Сонда да болса мынау біздің ауданымыздағы жаңағы дәрігеріміз мен келісім бар. Ол кісі өздерінің де барлық медсестраларын және мейірбикелерін шақырып, ол кісілермен түсіндірме жұмысын жүргізіп, барлық мектептердегі ас мәзірін, яғни тамақты қадағалауды ол кісілердің міндеттеріне жүктеп берді. Бүгінгі күні бізде барлық мектептердегі мейірбикелерде осы балалардың тамақтарын қарап отырған жағдайымыз бар. Сәкен Сейфуллин есімін иеленген жалпы орта мектептің де бастауыш сынып оқушылары дәл қазір ыстық тамаққа отырды. Мәзір мейірбикемен бекітіледі. Асқазанға жеңіл диеталық тағамдар ұсынылады. Бала болашағы үшін еңбек еткен жандардың бүгінгісі ертеңге салған үлкен инвестиция. Демек, балалардың лайықты білім алуын ата-ана да қамтамасыз етуі тиіс. Киелі Қарашығанақ Сәкен Сейфуллин атындағы жалпы орта мектебінде 2023-2024 жылы оқу жылында 1522 баламен бастадық. Жалпы мектеп орыс қазақ мектебі, аралас мектеп. Бастауыш сыныптарда бізде қазіргі таңда 588 оқушы ыстық тамақпен қамтылған 1-ші сынып пен 4-ші сынып аралығында. Және одан бөлек бізде 68 оқушы аз қамтамасыз етілген отбасынан шыққан оқушылар 68 оқушы тамақтанады. Сонымен қосқанда 688 оқушы ыстық тамақпен қамтылып отқан жағдайы бар. Жалпы біз күнделікті бақылауда болады ыстық тамақтың барлығы. Мектепте екі мейірбике жұмыс жасайды. Азан кезде тамақ дайындалған кезде мейірбикелер жаңағы тамақтың бәрін тексеру жұмыстарын жүргізеді. Егер де қандай да бір олқылықтар тамақта болып жатқан жағдайда, біз ол кезде сразу мердігерді шақырып, олқылықтарды уақытылы жойып жіберуге әрекет жасаймыз. Бірақ қазіргі таңда ондай олқылықтар кездескен жоқ. Мердігер дұрыс тамақтануға бар әрекетін күшерін жасап жатыр деп ойлаймын. Мектептегі асхананың барлық жағдайға талапқа сай болатын болса, тамақ берген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені мынау атаны біз әрине оңай жолын таңдаймыз. Бұл мәселені біздің де өзімнің тарапынан да болды. Неге? Осы ақшаны ата-ананың
жағандай шотына аудармасқа дегенде жағдай болды. Енді әрине бұл жерде көпшілікке топырақ шашуға аулақпын, бірақ арасында көпшілік болғаннан кейін кездеседі. Балдарына мысалы тамаққа қаржы бермейтін ата-аналарда болатын шығар деген менде де осындай ой туды. Ата-ана ол ақшаны алып алып қалтасына салып алғаннан кейін, иә, жеке өзінің басына болмағанда сол отбасына ғана, яғни пайдаланатын да жағдай болуы мүмкін ғой. Сол себепті егер де тағы да айтамын, асхана талапқа сай болатын болса, мектепте тамақ берген дұрыс. Азанда мысалы кейбір отбасылар бар, азанда балдарын сабаққа тұрғызып жібермейтін отбасы бар. Бала өзі киімін киіп, кітабын алып сабаққа кете беретін отбасын мен өзім 30 жыл мұғалім болдым. Мен өзімнің мысалы басынан өткен жағдайды мен айта аламын. Мына мен өзім директор кезімде сабаққа келмеген оқушыны үйінен барып тұрғызып алып келетін жағдайым болған. Сол кезде ата-ана да, бала да кәдімгідей үйінде ұйықтап жатқан жерінен алып келген кезім болды. Міне сол себепті мен осы жерді тағы да айтқым келеді. Баласын тұрып, шайын беріп, сумкасындағы кітабын қарап, баласын жаңа жылы сөзін сөйлеп, естен шығарып салатын ата-аналар да бар деп айта аламын. Және олай балаға қызмет істемейтін ата-ана да баршылық бізде. Сол себепті үйінен аш шығады деп мен ойлаймын, ал мектепке келгенде бір мезгіл ыстық тамағын ішкен ол баланың денсаулығына да пайдасы бар. Бүгінгі білім берудің басты бағыты оқушылардың көбіне берілген тапсырмаларды өздігінен игеріп, мұғалім тек бағытын қадағалап отырады. Мұндай сабақ өз дәрежесінде өтеді. Себебі оқушының бір-бірін жете тануына, еркін араласуына, өзара сенімділіктің ұялауына жағдай жасалады. Сыныпта ынтымақтастық ахуал туғызу үшін сергіту сәттерін, тренингтерді қолдануы, бірін-бірі критериалды бағалауы оқушылардың қызығушылығын туғызып қана қоймай, білім сапасын көтерудің алғашқы қадамдарының бірі және бірегейі болмақ. Салтанат Тойболова, Нұржан Мамаев, Айғақ қоғамдық телеарнасы.